Мына топ кешеден бері жедел түрде жұмыс істеп жатыр. Олардың міндеті арыстықтарды жаппай тамақпен қамтамасыз ету. Түні бойы көз ілмеген олар Арыс қаласының тұрғындарына азық салынған дорбаларды үйді-үйлеріне таратуда. Игі шараға 30-дан астам газель автокөлігі мен 1000-нан артық адам жұмылдырылған. Арыстағы қоймаға келіп, керегін алып кетіп жатқандар да бар. Қала бойынша құрылған 17 штабқа азық-түлік үзіліссіз жеткізілуде. Тұрғындардың дені сол жерден де қажет заттарын алып кетіп жатыр. Үлгермегендерін жауапты аудан, облыс өкілдері осы жерден 10 қап күйін алады да, бар өздерінің оқыттан жасап, өздері тағы да қосымша таратады. Әр фураға тиелген азық-түліктің салмағы 20 тонна. Облыстан жиналған гуманитарлық көмек әлі де тоқтаған жоқ. Түнде өңірлерден 150 тоннаға жуық зат келген. Бүгінде оның 60%, яғни 80 тоннасы таратылған. Арыстықтардың гуманитарлық қорына жиналған қаржы сомасы 1 миллиардтан асып отыр. Жетеді құдайға шүкір. Кешеде берді, алғаны барады. Қазір әкеледі, кешке шейін әкеледі. Аш емес.